қырын тоқып болдым. Енді трапеция пішінін шығаратын боламыз. Ол үшін мен бір қырын жасап қойдым. Енді осының қалай жасалу жолын сіздерге көрсететін боламын. Мына жерде қабырғада бізде 5 қатар моншақ. Енді соның енінен емес, мынау ұзындығында тұрған ең алғашқы моншақты аламыз. Яғни мына 1, 2, 3. Мынау енінің моншағы болса, мынау ұзындықта тұрған моншақ. Яғни содан лесканы өткізіп аламыз. Екі лескадан бір моншақтан өткіземіз, және мына беттегі ұзындықтағы бірінші тұрған, яғни мына моншақтан біріктіретін боламыз. Осылай біріктірдік қоя. Енді астыңғы жағынан жаңа өткізген моншағымыз түсіп қалыпты. Енді мына астыңғы жағынан біріктірген бойда бізде өрнегімізде әрқашанда бізде 4 моншақ болды. Енді бізде 1, 2, 3 моншақ тұр. Мынау 4-ші моншақ. Осы араға біз кольцоны кіргіземіз. Енді осы қысқан бойда біздің 4-ші моншағымызды бекітеміз. Және дәл солай тағы да мына астындағы моншақтан бір моншақ өткіземіз. Тағы да осы дөңгелектің ішіне бір моншақ бекітіп жүреміз. 1, 2, 3, 4-ші моншақты бекітеміз. Ол үшін тағы да бір моншақ салып, тағы да астыңғы моншақтан бір моншақ өткізіп, бізде мына екі
жаңы өте маңызды, өте қатты болу керек. Себебі ол жерге цеп білетін боламыз. Енді мына артылған жіпті моншақтың арасынан ары бері өткізіп бекітіп тастаймыз. Міне бізде екі қабырғасы осындай болды. Енді табанын біріктіретін боламыз. Табаны биік болып көтеріліп тұру үшін. Міне бізде табаны 20 қатар. Енді біз осының 4 қатарын біріктіруіміз керек. Енді 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Міне 8, 9-сынан лесканы өткізіп аламыз. 9-сынан өткіземіз. Bir моншақ өткіземіз. Мына жақтан да бір моншақ өткіземіз. Өткізбес бұрын мына бұрыштағы қарама-қарсы беттегі мына жақтан 9-шы моншақтан өткіздік қой. Енді мына жақтан да 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Мына жақтан да тура мына моншақ өткізіп тұрған лесканы алып өткіземіз. Енді мынадан тағы да өткізіп ілмек жасаймыз. Қысамыз. Осы бойда дәл солай тағы да қайталаймыз.
дәл солай пинцеттің көмегімен келесі моншаққа өтіп кетпеу үшін осылай лесканы тартып аламыз. Bir, екі және үшінші моншақтан өткіземіз тағы. Bir, екі, үш. Енді төртінші моншақ. Енді мына артылған лесканы қайтадан кері қарай өткізіп бекітіп тастаймыз. Міне біздің сумкамыз осындай болды. Табаны және екі қыры. Ендігі жіпті ары бері өткізіп бекітіп тастау түсінікті деп ойлаймын. Сумочкамыз трапеция тәрізді болды. Артылған лескаларды міндетті түрде кері қайтарып бекітіп тастау. Енді ол белгілі деп түсінікті деп ойлаймын. Енді сумочкамыздың крышкасын жасайтын боламыз. Мынау екі шетіндегі моншақты, яғни былай қойған кезде мына екі шетіндегі моншақты қалдырамыз да екінші моншақтан бастаймыз.
теңестіріп, бір жағынан бірінші моншаққа үш моншақ тіземіз. Біреу, екеу. Астыңғы моншақтан бір моншағынан өткіземіз. Енді тек екі моншақпен жұмыс жасаймыз. Және екі моншақ өткіземіз. Мына жалпы тура осылай алдыңғы мына бетін тоқығандағы техникамен дәл осылай крышкасын тоқып шығамыз, және мына жерге дейін тоқимыз да екінші қатарға өтіп солай жалғастырып кетеміз. Және жалпы алғанда бізде крышкасы 7 немесе 8 қатар болады. Яғни оны ұзындықтарын өздеріңіз қалайсыздар, себебі әр моншақтың көлемі әртүрлі. Сол себепті және де осы крышка жабылған кезде қай жерге жеткенін қаласаңыз, сол жерге дейін тоқи бересіз. Міне мен сумканың крышкасын тоқыдым. Енді бұл жерде мен 7-8 емес 9 қатар тоқыдым. Себебі маған 7-8 қатар өте кішкентай болды. Және қосымша осындай бөлек етіп тоқып алдым. Осы былай енінде 3 моншақ, ұзындығында 8 моншақ тұр. Және осыған магнитті бөлек орнатып бекіттім. Және одан кейін мына кішкентай тоқылған моншақты екеуіне қосып біріктіріп бекіттім. Енді осы қалған ұзын шетін осылай бекітетін боламыз. Ол түсінікті деп ойлаймын. Енді сөмкеміздің ручкасының тоқылу жолын көрсетейін. Бізде мынау крышка, осы крышканың екінші қатардағы екінші өрнек бар емес па? Сол жерден бастап тоқимыз. Яғни мынау 4 моншақ тұр. Осы 4 моншаққа біреуінен лескамызды өткіземіз. Және бір жағына екеу. Тағы бір моншақ қосамыз, 3. Міне 3 моншақ өткізіп алдым. Енді соңғы моншақтан ілгіш жасап бекітеміз. Сонда мына жерде де бізде бір өрнек пайда болды. Енді мынау 2 моншақтың қасында астынан бір моншақтан өткіземіз. Үстінен тағы 2 моншақ өткіземіз.
бұл жерде де бізде астындағы моншақпен 1, 2, 3, 4, яғни тағы да бір өрнек болды. Астындағы моншақтан тағы да бір моншақ өткізіп, үстінен 2 моншақ қосамыз. Бұл жерде де бізде бір өрнек пайда болды. Енді біз астында бізде осындай бір өрнектің, яғни 4 моншақты енді байқасаңыздар жоғары қарай көтеріп тоғып жатырмыз. Енді мынау біздегі 4-ші моншақ астындағы. Мына астындағы 4 моншақтың 4-ші моншағы. Енді осыдан өткіземіз және тура сол лесканы жоғарыдағы тұрған бір моншақтан өткіземіз. Яғни бізде бір өрнегіміз дайын болу үшін 3 моншақ дайын тұр. Енді жоғары жағынан бір моншақ қана қосып бекітеміз. Міне, үстінде де бізде бір өрнек пайда болды. Міне, және жанындағы 4 қабырғасында да бізде бір өрнектен тұр. Енді бұл бізде ручкасының бірінші айналымы, яғни бірінші қатары. Енді екінші қатарын көрсетемін. Міне, тағы да бізде бір моншақтан осылай лескамыз осылай бекітіліп тұр, екі жағында. Енді бір жағынан тағы да 3 моншақ саламыз. Себебі бізде бір моншақ тұр, ал бізге өрнек шығару үшін 4 моншақ керек. Міне. Және сөмкемізді айналдырамыз. Мына астындағы мынадан тағы да біреу өткіземіз. Және жоғарыдағы лескадан 2 моншақ тіземіз. Тағы да астындағыдан өткіземіз. Үстіндегіден тағы да 2 моншақ тіземіз. Мына жерде тағы да 3 моншақ тұр. Енді жоғары жағынан 1 моншақ өткіземіз. Міне, бізде тағы да үстінде өрнек, және мына астында тағы бір өрнек пайда болды. Енді мына жерден тағы да 3 моншақ өткіземіз. Üstüne tағы да 2 моншақ.
астындағыдан тағы да бір моншақтан өткіземіз. Міне астындағы осы 3 моншақты болды. Енді осы 3 моншаққа 1 моншақ қосамыз, иә. Яғни астындағы лесканы мына жерден де, мына моншақтан да және мына жанындағы моншақтан да жоғары қарай алып шығамыз. Қысамыз және жоғары жағынан тағы бір моншақ бекітеміз. Міне, дәл осылай, дәл осы техникамен мына тұсқа дейін тоқимыз. Яғни мынаны биіктете береміз. Биіктетіп қайырып мына өрнекке әкеп қосқан кезде мынауымыз өзі негізі майысады. Биіктеген сайын осы майысады. Және мынаны көрсетейін. Мен осылай ұзын күйінде алып магнитті бекіттім. Одан соң осы крышкасына бекіттім. Және бекіткен кезде көрсетіп жүрейін. Мыналарды моншақтардың арасынан бекітеміз. Бұл моншақтардың арасынан өткізіп осылай өткізіп аламыз. Және енді осыны бұлай қайырған кезде мына моншақ тұр ғой. Осы моншақтан мынаны өткіземіз. Өткіземіз де мына моншақты арасына қалдырып міне түйін болған жерін жаңағы моншақтың арасына бекітеміз. Осылай бекітіледі. Енді келесіде де менде уже лескам бітіп жатыр. Енді тағы да мына жерден былай айналдырып келіп, мына моншақтан және мына моншақтан екеуінен бекітетін боламыз. Одан кейін тағы да бір айналып келіп, мына моншақтан және мына моншақтан бекітіп, осылай айналдыра тоқып шығамыз. Және мына жердегі ручкасында дәл осы техникамен осы жерге дейін тоқып келеміз. Міне енді ручканың бекітетін жеріне келдім.
тура осы бастаған жерден, яғни біз крышкасының бірінші қатары және екінші қатарының екінші моншағынан бастаған болатынбыз. Енді дәл соны бекітеміз. Мына тұсқа, мына жерге. Енді біздегі мына өрнекке бірінші осылай қарап өлшеп аламыз. Және тура соның тұсындағы бір моншақ қосамыз. Екінші ғой, енді тура соның астындағы және бергі жағынан да бір моншақ қосып бекітеміз. Сонда екеуін біріктірген кезде арасында бір қатар болып есептеліп кетеді, және бұл жерде де бізде бір өрнек пайда болды. Енді осылай бекітіп тартып, және міне жоғары жағындағы лесканы жоғары жақтағы моншаққа саламыз. Және астыңғы моншақтан саламыз. Бізде 3 моншақ болды. Енді осы жерге бір моншақ салып бекітеміз. Мына жерден де және астыңғы моншақтан өткізіп бекітеміз. Мына жерде де біз ешқандай моншақ қоспаймыз, бірақ осылардың арасынан бекіту амалын жасап шығамыз. Мына моншақтан өткіздім. Және жоғары жақтағы міне осы жерден айналдыра бекітіп шықтым. Енді мынау қалған жіпті арасынан өткізіп 2-3 қайтара бекітіп қиып тастаймыз.
және осындай цвет қыстырамыз. Міне біздің сөмкеміз дайын. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Каналыма тіркеліп, қолдау көрсетіп,